Армысыздар, қадірлі көрермен, елімізде жарияланған төтенше жағдайға байланысты, осы төтенше жағдайға байланысты ақпар беретін бүгін арнайы хабары тағы да тікелей эфирде өзінің жұмысын бастайды. Бүгін, яғни 25 наурыз түске дейінгі ақпарат бойынша Денсаулық сақтау министрлігі баспасөз қызметі тағы 7 адамның коронавирус жұқтырғанын мәлімдеді. Сонымен елде COVID-19 жұқтырғандар саны 79-ға жетті. Біз әдеттегідей тікелей эфирдеміз. Студия қонағы Алматы облысының мемлекеттік санитарлық бас дәрігері департамент басшысы Қайрат Қажманұлы. Қош келдіңіз, Қайрат мырза. Сәлеметсіз бе. Қайрат мырза, әңгімені мынадан бастағым келіп тұр. 13-ші наурыздан бері біздің елде коронавирус таралуы 79-ға жетті саны. Осы 13 күннің ішінде 3 қала 5 облысқа тарады. Эпидемиолог маман ретінде айтыңызшы, еліміздегі бұл таралу, өсу жылдамдығы баяу, орташа, не тым жылдам. Қалай баға береміз? Түсінікті. Енді өздеріңіз бөліп тұрсыздар. Екі үлкен қаладан басталса, Нұрсұлтан мен Алматыда. Енді міне кешеден бері үшінші үлкен қала Шымкент және 5 облыс бұл коронавируспен шалдыққандар болды осы облыстарда. Енді бұны және эпидемиологтар мамандар зерттеу жасайды. Енді бұны орташа деп айтуға болады таралу өсу жылдамдығы. Ал енді қандай санға жеткенде біз бұны жоғары деп айтамыз? Мәселен, 100-ден асса, 200-ден асса деген сынды. Қалай бағаланады жалпы? Енді оны да және эпидемиологтар зерттеу кезінде, сонан кейін мамандар ол жауабын әр регионда өзі береді, әр өңірде. Мәселен, 10 күннің ішінде көршілес Өзбекстанда бұл 50 адамынан асқан. Қырғызстанда 42 адамынан індет анықталды 10 күннің ішінде. Демек, дәрігерлер мұны орташа деп отыр. Бізбен салыстырғанда бұл көрсеткіштің жартысы деп айтсақ болады. Демек, біздікі әлі де баяу деп басқа елмен салыстырғанда айтуға болады ғой негізі? Иә, ондай айтуға болады. Енді бәр мүмкіндігінше бәр жұмыстар жүргізіп жатыр. Өңірге, республикаға осындай індет кірмеу үшін шекараларда және әуежайларда, пойыздарда бәр жерде осындай қызмет жасалып жатыр. Ал енді бұған дейін індет жұқтырғандардың барлығы дені шетелдіктер болған. Шетелден келгендер солардан анықталып жатты. Күні кеше ғана Шымкент қаласында тіркелген 96 жылғы азаматтан табылған деп жаңағы дабыл қақты ғой енді. Таралып жатыр деп, мына Шымкентке келді деп. Ол Елордадан келген айтты. Сонда бұл қалай енді қарапайым халықтың ішіне де басталды деген сөз? Ол дегеніңіз қоршаған ортада вирус бар деген сөз. Соны қазір міне әр өңірдің мамандары эпидемиологиялық зерттеу жасайды. Сол бойынша қорытынды шығарады. Ол мүмкін және бір қарым-қатынаста болған шығар. Тығыз болмаса да алыстан арақашықтықта қарым-қатынас болды. Немесе және көпшілік орындарда болып, және кісімен бірге қарым-қатынаста болды деген әңгіме болуы мүмкін. Соны эпидемиологиялық зерттеу жасап, соның кейін жарияландырады ғой оның бәрі. Қазақстандықтардың жаңаға осы коронавирустың бізге енді келгені бұл бұған дейін өтіп кетті дегенде қауесет болмаса ақпар жүр халықтың ішінде. Мәселен, 90 айында жаппай жаңағы тұмаумен ауырды. Онда да жаңағы сай сүйектің сырқырауы, дене қызуының жоғарылап түспей қоюы бізден бұл індет өтіп кетті дегенде бар. Бұған не дейміз? Оған мен келіспеймін. Өздеріңіз білесіздер, сіздің тілшілерде барды бізбен бірге. Қаңтар айынан бастап біз шекарадан ана Қытай елімізде өршіп тұрған кезде шекарамызды біз сондай посттарды қойып, бүкіл мына санэпид қызмет мамандарын сол жерге апардық. Олар келген азаматтардың дене қызуын өлшіп, кірген жүк тасушы мәшіндерді және дезинфекциялық зарарсыздандыру жұмыстарын жүргізіп, келген кісілерді оқшаулап, стационарға жатқызылды. Бүгінгі күні, мысалы үшін, сол шетелдерден, қолайсыз елдерден біздің елге 257 адам келсе, қазір соның 83-і стационарда жатыр, 174-і үйде оқшауланған. Соның 154-інен жаңағы вирустық
зертханадан өткүздүк. Сонун ичинде бир ак кисиден жанагы оң натыйжа табылды. Аны өздөрүңүз билесиздер, Карасай ауданында инфекциялык бөлүмдө убактында биз анау Сауд Арабиядан Меккеден келип Бишкек аркылы бизге келген, биздин бакылабызда болду ал киси. Жер кезинде бокс палатасына инфекцияга жаткызылып, зертханага анализ алып, эртеңинде биз ону анализди өздөрүңүзгө жарыяладык. О кисинин жагдайы азыр калыпты, жеңил жагдайда. О киси менен карым-катынаста болгон басында 11, анан кийин 14, 16 кисини түгөл биз окшоуладык. Onun ekibi bizim avdanda oldu. Hazır olar sol infeksiyon bölümünde jatır, analizleri taza. Başka Jambul oblasına, Kızılorda oblasına, Almatı kalasına, yani Bişkek kalasına biz ol duralı bizim erptestirmen cumhur istiyor adamım. Hazır ki biz olardan haber geldi, Bern'in analizleri taza bulmuştu. Kadirli körürmen, biz tikeli efirde kızmet etip durmuz. Özlerinizdiñ surawıñız boyunşa, ötünüştleriñizdi orındap WhatsApp jelisinde iske kostuk. Экранның төменгі жағында WhatsApp желісі және бізбен байланысатын байланыс нөміріміз түгел көрсетілген. Сол бойынша хат жолдасаңыздар, хабарлассаңыздар болады. Студия қонағы Алматы облысының мемлекеттік санитарлық бас дәрігері Қайрат Қажманұлы. Енді мынау кешелі бері Қайрат мырза. Бүгін тіпті Тенгри Ньюстың мәліметінше Қытай Халық Республикасында ханта вирус деген тағы да бір вирустың түрі тіркелді. Бұл осы бір ахвалда ары қарай күрделендіріп жібермей ме? Жалпы бұл вирус туралы хабарыңыз бар ма? Иә, ондайлар болып тұрады. Енді вирустар топтары көп, хантавирус, ротавирус, және мына оны біздің мамандар, дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы мамандары зерттеп жатыр қазір. Сол бойынша өздерінің нұсқауларын береді. Енді мутация жүруі мүмкін. Ондай мәселе бар. Жақсы, әлеуметтік желіге бізге хат келіп түскен екен. Саламатсыздар ма? Бұл коронавирус жайлы ақпараттар көп көрсеткіш. Әр адамның өмірі маңызды. Сол себептен дезинфекция жасау қала бойынша аз жүргізілу болып жатыр. Қашан көп жұмыс жасалынады дейді? Жалпы сұрақ түсінікті шығар. Қала Талдықорған бойынша айтып отырса, Талдықорғанның бәр аялдамаларында, бәр автобус бекеттерінде, автобустың өздерінде және саябақтарда, және орындықтарда, және парктердің бәрі, ана қоғам жүретін орталық базарларда бәрінде дезинфекциялық жұмыстар жүргізіліп жатыр. Енді өздеріңізді көрсетіп жатсыздар, аз деп айта алмаймын. Ол енді оған да көп, оның да зияны да бар оның. Өзінің определен концентрациясы бар, одан жоғары, одан көп істеуге де болмайды. Бізге хабарласқан көрермен бар екен, байланысқа қосайық. Қайырлы күн көрермен. Сіз байланыстасыз. Айтайын дегеніміз, айтыңыздар. Это мы полностью берем Магнум мен Смойлды магазин под свой ответственность. Дұрыс па? Өкіметтің, Акиматтың қалас өзі айтқан. Көрермен. Обеспечить людей через эти магазины, полностью цены будем держать на одной цене. Кеше мен барған кезде бәрінде өздерінде маскалар бар, бізді маскасыз кіргізіп отыр. Ештеңке деп айтпай, ешқандай предупреждение қоймай. Содан кейін тура сол зданияның ішінде жас жігіт пакетте маскалар сатып отыр. Көрермен, сіз қай қала бойынша хабарласып тұрсыз? Талдықорған қаласында Магнум кафесінде, магазинде жас жігіт многоразовый пакет сатып отыр 500 теңгеден. Неғып сонда ішінде жүрген охранниктер кімдер неғып соған қарамай, почему им разрешают это продавать? Жақсы, рахмет сауалыңызға. Бұл сауал бойынша айта кететін, бәр нысандарға, және сауда нысандарына, базарларға, басқа объектілерінің бәріне біздің әріптестеріміз әр ауданда, әр қалада қаулы берілді. Бір жұма халықпен жұмыс жасадық, көмектестік. Енді осы жұмадан бастап, және қаулы орындалмай жатса, президенттің жарлығы орындалмай жатса, карантиннің нұсқауы орындалмай жатса, үлкен айыппұлдар салынады. Айыппұлдар 10 мрп-дан 15 соткаға дейін болады. Қадірлі көрермендер, ескерте кетейін, WhatsApp әлеуметтік желісіне хат жолдағанда Алматы облысы бойынша ғана жолдаңыздар. Жаңағы сұрағымыз дезинфекциялауға қатысты Алматы қаласы бойынша жолдаған екен. Енді Қайрат мырза, бұған дейін жаңағы COVID-19-дың белгілері құрғақ жөтел, қызудың жоғары
көтерілуі деген сынды, мына кеуденің ауырсынуы өте қатты, я демікпесі. Соған қоса тағы да шетелде Италия жерінде қателеспесем диареяның кездескенін айтты. Бұдан бөлек тағы қандай ерекшеліктер қосылды ма? Бар ма? Енді анау белгілерге. Осы біріншіден осы диарея бұрыннан да болды. Енді сол үшін біз әгі пойызбен келгенде, әуежаймен келгенде, немесе шекарадан өткенде біздің санитарлық дәрігерлер әгі кісілерден сұрайтын. Мысалы, әгі вагонның жол серіктерінен, стюардессалардан, мысалы, қандай кісі анау дәретханаға көп барды ма деп, сол эпитанамнез, сол жинайтынбыз. Енді одан басқа, мысалы, слабость сондай бар, мысалы. Әлсіздік. Әлсіздік бар. Енді солар? Басқа айрықша белгілері жоқ. Ол айрықша белгілі сол неге вирустық инфекцияға тән белгілер сол бұрынғы. WhatsApp желісі арқылы тағы да бір сұрақ түскен екен, сәлеметсіздер ме? Коронавирус келесі айдың 15-ine дейін деді. Сол күнге дейін біте ме, ешқайда шыға алмай отырмыз дейді. Карантинге қатысты ғой. Иә, карантинге қатысты. 15-ine дейін карантин болады. Оғынға дейін әгі мынандай жағдай түзеліп жатса карантин жабылады, бірақ енді прогноз бойынша ол әлі де созылуы мүмкін карантин. Бүгінгі күнге дейін өзіңіз білесіз, Қытай Халық Республикасында коронавирус COVID-19 жаңа түрі тіркелмеген. Бірақ бүгін 47 адамнан тіркелді дейді. Енді өздеріңіз білесіздер, Қытай бұрын бірінші А категорияда болған ең қолайсыз мемлекет. Олар енді өте сондай карантиннің сондай қатал режимін сақтады. Сол режимнің арқасында 4,5 миллиард адам үйлерінде отырды. Оқшауланып және домашний карантинде отырды. Соның арқасында, одан да басқа жәнегі көп шаралардың арқасында олар міне жетістіктерге жетіп отыр. Бүгін міне дәрігерлер үйлеріне қайтып жатыр және ауруханалардан. Жәнегі мына Оңтүстік Кореяда қазір ауру өсуі азайды. Ол да бірінші А категориядан түсті бірінші Б категорияға. Енді басқа мемлекеттерде міне Еуропаның мемлекеттеріне өсу қарқыны көп. Және Италия, Испания, Франция мемлекетінде күніне 400-ге жуық адам қайтыс болып жатыр. Ету үлкен көрсеткіш. WhatsApp желісі бойынша тағы да бір сұрақ. Қарасай ауданы, Береке ауылы ешқандай дезинфекция жүріп жатқан жоқ. Маска да кимейді дейді халық. Енді аудан-аудандарда дезинфекциялау жұмысы қалай жүргізіліп жатыр? Иә. Қазір енді Алматының маңайында блокпосттар қойылған. 15 және санитарлық посттар қойылып, ол жерде полиция және санитарлық эпидемиологиялық қызметтің мамандары, медициналық ұйымдың қызметкерлері және ветстанцияның қызметкерлері жұмыс істеп жатыр. Және де дезинфекцияға қатысты болса, ол ветстанцияның үлкен машиндері мен қаладан Алматыдан шыққан әрбір мәшін доңғалағынан бастап ішіндегі жүктердің бәріне және зарарсыздандыру жұмыстары жүргізіледі. Оған біздің эпидемиологиялық мамандар тексеру жүргізеді. Егер және маңайындағы қоқыс үйілетін жерлерде, мысалы свалкалардың бәрінде қазір үлкен дезинфекциялық жұмыстар жүргізіліп жатыр. Енді маска туралы айтатын болса, және Қарасай ауданы Берекені мен қолға алайын, оны әкіміне ол бойынша қазір нұсқау беріледі. Маска бойынша далада маска киіп оның керек емес. Ал егер көпшілік жерге барсаңыз, нысанның ішіне барсаңыз, маска киіп керек. Адам көп шоғырланған жерлерде міндетті түрде маска кию керек. Тағы да бір WhatsApp желісі арқылы сұрақ, сәлеметсіздер ме? Коронавируспен жатып емделіп шығып жатқан адамдар бар ма? Әлі барлығы карантинде ме дейді еліміз бойынша, облыс бойынша? Облыс бойынша бізде өздеріңіз білесіздер, жуықта ғана ол кісі жатты. Қазір жағдайы жаман емес. Дене қызуы қалыпты. Ешқандай басқа аурудың белгілері жоқ. Бірақ ол кісіні біз толығымен емдеп, содан кейін тағы бір рет анализ аламыз да, содан кейін шығарамыз. Республика бойынша емделіп шығып жатқандар бар ма? Республика бойынша емделіп шығып жатқандар бар. Енді Қайрат мырза, мынау Талдықорған қаласының айналасына қойылған санитарлық бекеттер жөнінде айта кетсек, 3-4 күннен асты ғой санитарлық бекеттерді қойды. Бұны тосқауыл бекетпен Алматыдағы, Астанадағы бекеттермен шатыстыруға болмайды. Бұл блокпост емес қой. Бұл блокпост емес, санитарлық пост. Осы
облыс әкімімен, қаланың әкімімен, штабтың шешімімен қойылған нәрсе біздің мына облыс орталығы қаламызды таза ұстайық деген мәселемен сол үшін 4 жолда 4 пост қойылған. Ол жерде жаңағы полиция қызметі, санитарлық дәрігерлер, медициналық ұйымдардың дәрігерлері сол жерде бәр жұмыстар жасалады. Жаңағы термометриядан өткіземіз. Жәнегі оқшаулаймыз ауырған кісілерді. Сонда жұмыс жүргізіліп жатыр. Енді ана келген азаматтарды, Алматыдан келген, басқа елден келген азаматтарды ана со бара жатқан ауылына, қаласына береміз анкета жасап. Олар сол кісіні 14 күн ішінде телефон шалып, үйде оқшаулайды. Бізге хабарласқан көрермен бар екен, қоңырау қабылдайық. Қайырлы күн көрермен, сіз байланыстасыз. Сәлеметсіздер. Мына тікелей эфирді пайдаланып бір сұрақ бар еді. Балтық бүймен екі ортаға күнде қатынаймын десем болады. Мына енді біздерді мына водительді ғана тексереді де постта, санитарлық постта. Қалған адамдар, көлікте отырған адамдар тексермейді. Тек адамдардың танын ғана сұрайды. Бұны қалай түсінсе болады? Әлде бұны қалай түсіндіресіздер деген сұрақ. Жақсы көрермен, сауалыңызға рахмет. Көлік жүргізушісін ғана тексереді, қалғандарын санын ғана сұрай салады дейді. Бұл қалай? Жақсы, сіздің айтқаныңыз дұрыс болды. Бүгін қазір постқа сол жаққа барамыз. Бұл мәселе туралы сұрақ қоямыз сол жерде. Жалпы әрбір адамды дене қызуы болсын, болмасын тізімдеп жатыр ма? Әрбір адамды емес, мынау Алматыдан келген. Алматыдан келгендердің барлығы тізімделеді. Иә. Келген азаматтарды. Мысалы үшін міне осы соңғы күндері шетелден 32 азамат келді біздің есеп бойынша. Олардың көбі мына біздің үлкен қалаларда карантинде болып, қолдарына анализдерін алып келгендер, болып келгендер. А транзиттіктер бар. Оларды біз сол біреуін Семейге, біреуін басқа қалаға, сол медициналық ұйымдарға бара жатқан жерлеріне және береміз. Жақсы, түсінікті. Қайрат мырза, көрермендерден тағы да бір сұрақ. Қарасай ауданында шықты деді. Енді осы аудандағы ауылдарға дезинфекция жүргізіле ме дейді? Иә, міндетті түрде, ол жоспарлы түрде ол жерлерде дезинфекциялық жұмыстар жүргізіліп жатыр. Жәнегі ветстанцияның қызметкерлері әрбір нысан өздері жәнегі шарттармен медициналық ұйымдар жәнегі бәрі жеке кәсіпкерлер дезинфекциялық ұйымдар. Солармен жұмыс жүргізіліп жатыр олар. Дезинфекциялық жұмыстар бар. Көрерменнен тағы бір сұрақ. Күн қатты ысығанда коронавирус көзі жойыла ма? Енді ол коронавирус сезонға байланысты емес. Өздеріңізде байқап жатқансыздар, қазір міне Африка елінде қандай ыстық болса да өршіп жатыр. Бірақ күннің көзі ультрафиолет ол жақсы. Біріншіден, екіншіден әгі адамдар көп бір-бірімен тығыз байланыста тоже болмайды. Сондықтан енді жаз келе өсу азаюы мүмкін. Болжам бар онда. Осы тұста бізге хабарласқан көрермен бар екен, байланысқа қосайық. Қайырлы күн көрермен, сіз байланыстасыз. Аха, саламатсыз. Жаңа бір сауал қойды ғой, әлгі бұл мына санитарный посттарда өткен уақытта бір адам ғана тексереді. Мен бүгін ертеңгісін кеше екі рет өттім. Бағана қара суықта түгел тұр. Ішіндегі адамдардың бәрін тексеріп жатыр. Енді жалған ақпарат бермеген қалып жатқанымыз ғой. Жақсы жұмыс жасап жатыр жігіттер. Мына екі шетінен мына Кеуіс Көксу ауданы жағынан өттім мен. Кеше екі рет өттім. Бүгін ертеңгісін бір рет өттім. Барлық уақытта тексеріп жатыр. Жақсы, рахмет. Көрермен хабарласқаныңызға алғыс білдіремін. Осы санитарлық посттағы мамандардың тамақтану жағы қалай болып жатыр? Ол жолға қойылған ба? Иә. Енді мына облыс әкіміне, аудан әкімдеріне өте үлкен рахмет. Жәнегі жерлерде посттың маңайын бәрін тазартып, жәнегі жағдай жасалған. Күндізді, түнде де өздерінің мойындарына алып, жәнегі келген полиция қызметкері болсын, медициналық ұйымдардың дәрігері, санитарлық дәрігерлердің бәріне сол жерде ыстық тамақ беріліп отыр. Қайрат мырза, халықты ақпараттандыру жұмысына ықылас танытып отырғаныңыз үшін үлкен алғыс айтамыз. Карантинде отырған төтенше жағдайдағы барша біздің көрермендерімізге маман ретінде өзіңіздің айтарыңыз болса, мархабат. Енді және айтып отырмыз ғой, Қытайдың қалай жетістікке жеткен. Сондықтан мүмкіндігінше қарым қатынаста көп болмау керек, үйде оқшаулану керек, шыдайсыздар. Жәнегі үйде оқшауланғанға Алматыдан келген
жана жагдай болмаса медициналык уюмдарга баруу керек жанагы. Энди эгер де жанагы вирустун бир белгилери болсо, өздөрүңүз бармай медициналык уюмга жанагы жедел жардам машинасын чакыруу керек. Одан башка мына жанагы сауда нысандары талаптар жана дезинфекция талаптары, санитайзерлер коюп жатыр. Жана айтып жатыр, маска бермей жатыр деп. Мүмкүндүгүнчө өздөрүңүзгө келген жана клиенттерге маска берүүлөрүңүз керек. Мисалы үчүн. Одан башка жанагы өчүрөттө турганда 1-2 метр алчакта болуу керек. Энди кешеден бери мына калкка кызмет көрсөтүү орталыктары жабылып жатыр. Ол дистанциялык режимде жумуш иштейтин болот. Энди бала бакчалардын көбү жабылып жатыр азыр. Өткөнү балаларыбыз сондай бир группа риски дейбиз, соган жатады. Эфир соңунда тагы да бир сурак көрөрменибизден келген. Дүкөндөрдө, сауда орундарда нанның бети ашык, тавык эттеринин бети эчтеңе менен капталмаган дейди. Иә, мүмкүн ондай негизинде жана овуштардан, жемистерден башкасынын баары оралмалуу түрдө сатылуу керек. Эгер жанагы нүктө сауда нүктөлөрүндө осындай укук бузуучулук болсо, биздин мамандар бүгүндөн баштап каттама толтуруп айыппул салатын болот. Ондай жумуш жүргүзүлүп жатыр. Аудан-аудандан калат. Көрө калатын деп болсо, сиздерге калай кабарласат, калай кабар жеткизет? Иә, биздин телефонубузду бердик. 60 11 82 деген бар жерлерде ол бар. Сол боюнча кабарлашсаңыздар болот. Кайрат мырза, Каурт кызметиңиздин арасында бизге убакыт бөлүп келип сухбат бергениңиз үчүн алгыс билдиремиз, сиздериңизге береке берсин. Рахмет. Кадырлы көрөрмен, мен сиздер менен эртеңге түскө саат 12:00 дейин коштосамын. Миндетти түрдө Жетсуу телеарнасын косуп, түскү эфирде бирге жолугайык. Аман сау болуңуздар.